британиялықтардың жартысынан көбі премьер-министр Борис Джонсон COVID-19-ға қарсы карантиндік шараларды өте кеш қолға алды деп есептейді. Сонымен қатар елдегі медициналық желдеткіштер мен тест тапшылығына наразы. Бүгінде біріккен корольдікте коронавирустан қайтыс болғандар саны 3000 адамға жетті. Яғни 24%-ға артып отыр. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы әңгімелейді. Дәрігер Тим Мерчант таңбозынан өз қызметіне кірседі. Ол содан кешкі 8-ге дейін әртестермен бірге коронавирус белгілері табылған немесе диагнозы расталған науқастарды қарайды. Жас маман бүгін қанша адамға көмегі тиетінін және олардың ауруының қаншалықты асқынғандығын әзірше білмейді. Кеше кешкі 8-де мен бір науқасқа бардым және ол мүшкіл халде болды. Оның тіпті бізді есік алдынан күтіп алуға да мұршасы болмады. Аурулардың әрқайсымен жұмыс істеу үшін бізге жеке қорғаныс құралдарының жаңа жиынтығы керек, бірақ олар өте тапшы. Қорғаныс құралдарынан бөлек британиялық дәрігерлерге алдымен өздері тапсыруы тиіс медициналық тесттерді жетіспейді. Осы уақытқа дейін коронавирусты анықтауға арналған анализдерді бар болғаны 2000 денсаулық сақтау маманы тапсырған. Ал Ұлыбританияда олардың саны 500 000. COVID-19-дан жазылып шыққан және оқшаулану уақыты аяқталған денсаулық сақтау министрі Мэтт Хэнкок бұл бағытта даму стратегиясының жаңа тармақтары туралы айтып берді. Үкімет осы ай соңына дейін коронавирусты анықтауға арналған анализдер санын күніне 100 000-ға дейін жеткізуді ниет етіп отыр. Сонымен қатар, үкімет ұлттық денсаулық сақтау жүйесінің ондаған жылдардан бері қордаланып қалған 13,4 миллиард стерлинг фунт көлеміндегі қарызын кешірмек. Қарапайым халық та денсаулық сақтау саласы мамандарын қолдауға тырысып бағуда. Екінші бейсенбі қатарынан Ұлыбританияның түкпір-түкпірінде тұрып жатқан адамдар ыдыс аяқтарын сыңғырлатып, айқайлап, шапалақтап және ысқырып, медицина қызметкерлерін бүгінгі күннің батырларына теңеп жатыр. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.